Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде ашығын айтай хабары. Студиямыздың бүгінгі қонақтары Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері, профессор, режиссер, актер Оразхан Кенебаев пен Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері Шахмет Құсайынов атындағы облыстық қазақ музыкалық драма театрының актері Қайрат Мырзаболатов. Қош келіпсіздер. Қош көрдік. Оразхан Садуақасұлы, білуімізше, сіз облыстық Шахмет Құсайынов атындағы облыстық драма театрының шақыртуымен Көкшетауға келіпсіз. Әңгімемізді осыдан бастасақ. Е, бір адам таққа отырса, жүз адам атқа қонады дейме қазақта. Осында мен бір оқушым жұмыс істеп жүрген, Хамзи Медет деген. Сол жігітіміз көркемдік жетекші болған екен осы театрға. Сол жігітіміз бір күні телефон шалып, аға қалайсыз, жақсыз ба? Осында келіп, спектакль қойып берсеңіз деген өтініш айтты. Ол енді театрдың басшыларымен келісілген дүние ғой. Содан кейін мен режиссерлер толып жатыр, жас режиссерлер. Солардың біреуін неге шақырмадың дедім. Сөйтсем, Медет айтады, қазіргі режиссерлердің көбі форма ұмытып кетті аға дейді. Мазмұн іздеп жатқан, содержание іздеп жатқан ешкім жоқ. Сондықтан сізге тоқтадық деп қарап отыр. Сонымен келіп қалдық. Мен осы өмірімде, осы жасымда біраз жерді араладым дүние өзінің. Бірақ Көкшетауға келмеппін. Анап жатыр ма Көкшетау? Бәрекелде, бәрекелде. Көкшенің аты Көкше ғой енді. Сол осындай мүмкіндік берген жігіттерге, театрдың басшыларына көп-көп рахмет. Жалпы қандай қойылым қояйын деп жатырсыз? Сол туралы айтып өтсеңіз. Медеу Сәрсеке деген семейлік автор бар, үлкен кісі. Сол кісінің тендерге түскен келіншек деген пьесасы. Бүгінгі күннің зары, көкей кесті мәселесі. Сол бүгінгі жоқшылық халықтағы қысқаша мазмұны Таубай деген жігіттің баласы машинамен келе жатып бір адам қағып кетеді. Сонымен әлгі адам қайтыс болады. Кеше мына Қайрат бауырым репетицияда неге олай қолымен істегенді қазақты мойнымен көтереді деген сөз бар емес пе? Шығарып алғысы келіп жүрді енді. Сотқа жібермей сатып алғысы келіп жүр. Шамасы жоқ. Әйелінің алатыны бір 30-35 мың болу керек, өзінің пенсиясы бір 45 мың болу керек. Сонымен 100 мың доллар сұрайды. Шығару үшін. Қазір бәрі сатылады ғой. Бұғысының аузынан шығатын сөз бар. Енді сендер жақында мына Құдайдың жаратқан ауасында сататын шығарсыңдар. Қиын жағдай. Соныменен бұрын бірге жүрген, бірге оқыған Мырзабек деген достары бар екен. Бұғысының әйелінде ғашық болған екен бұрын қыз кезінде. Соған әйелі барады. Көмекке жүгінеді. Е, барғанда қарыз сұрап барады. 100 мың. Ол айтады, жоқ. Берейін, берейін. Алыңыздар. Бірақ сен күйеуіңмен заң жүзінде ажырасасың, соның кейін екеуміз осы жанұя болып тұрамыз. Келіседі ме? Ақыр сонымен келіседі. Бұл кісі Таубай ақсақал кезбе боп далаға кетеді. Әйелі Мырзабекке кетеді. Келінмен баласы үстің кір, ана немересін жақсы көреді, Еркетай деген. Соны көрейін деп, соның жағдайын білейін деп барса, кіргізбей қойып дейіне. Үстің кір балаға індет жұқтырасың деп. Енді осыны оқып шыққаннан кейін, мен Әуезов театрында жүргенде, сол көркемдік жетекші театрдың директоры Есмұхан Обаев деген ағамыз, Орысхан осындай пьесі келді, соны көрші деді. Ең бірінші қойған мен бұл пьесіні.
Sonu menin oyladım. Neге солай деп? Көп халықты біле бермейді шығармын енді. Өзім білетін, өзім жақсы білетін халықтың ішінде жалғыз халық біз ғой деймін. Баланы өлгінші сүйрейтін. Неге олай болу керек? Мысал үшін батыста 17-18-ге толғаннан кейін сөмкесін жинайды, мағарағым бар, жолын тап деп. Олған ренжімейді. Соны кейін ойлана бастайды. Тамақтану керек, адамға киіну керек. Ол үшін оқу керек, я болмаса жұмыс істеу керек. Ал бізде көбінде біздің қазақ балалары дайынға әбден үйренген. Соны түпкі мақсат қып алып, мен өзіме режиссер ретінде неге олай деп үлкен бір сұрақ қойғым келіп тұр да. Соның кейін біздің балалардың көбі, бәрі демеймін, Құдай сақтасын, бәрі демеймін, бос белбеу боп өседі. Сол бас аяғы. Осы тақырып қатты толғандырғандықтан мүмкін пьесаны таңдауға сол себеп болды ма? Әрине, әрине. Неге басқа пьеса емес, дәл осы пьесаны таңдауға не себеп болды, соны білгіміз келіп отыр. Енді айтып отырмын ғой, келген қанша адам сияды театрға? 200 бе? 200 бе? 200 адамның ішінен екі адам ойланып кетсе, бұл спектакль өзінің функциясын атқарды деп есептеймін. Түсінікті. Өйткені жаңағы бұл пьесаның өзінің аты айтып тұр да, тендерге түскен келіншек деп. Қазір барлығы тендермен жаңағы бір жерді алтын болсаң тендерге салады. Біздің қазір спектакль қою үшін бір материал алу үшін міндетті түрде бір жерге барып жаңағы тендерге түсу керек, оны салу керек, оны біреу отып алу керек. Сөйтіп болған қазір бәрі тендерге байланысты. Қазір жерді де, суды да бәрі сатып отыр ғой, тендерге салып. Бетороман алсаң да тендерге. Қызық. Қайрат Мамытұлы, жаңа Оразхан Сатуақасұлы айтып өткендей, сіз осы спектакльде басты рөлді сомдайды екенсіз, иә? Қалай, сізге қиын болып жатқан жоқ па? Драмада ойнау, енді сіз тәжірибелі актерсіз, білеміз. Соның өзінде де қандай қиыншылықтар болып жатыр? Мен осы театр негізін қалау үшін бірімін. Бізге 95-ші жылы келдік, осы Көкшетауға, Алматыдан жүрген театрын бітіріп. Биыл Алла жазса осы қыркүйекте 25 жылдығымызды тойлайын деп жатырмыз. Құтты болсын. Соған иә, рахмет. Осы 25 жылдың ішінде Кеңес ағам менің 25-ші режиссерім болайын деп отыр. Соған өзім ырымдап отырмын. Керемет. Қайран 25 деп. Мерейтой. Иә, мерейтой. Сол 25 жылдыққа біздің 25-ші менің режиссерім Кеңес ағаммен жұмыс істегенім өте қуаныштымын. Оразхан аға. Кешіріңіз. Енді әрбір режиссердің өзінің қолтаңбасы болады, өзінің жұмысы болады. Енді Оразхан ағамен де енді бастадық біздер осы неше күн болды біздің бастағанымызға? Төртінен бастадық. Осы 4-5 күн болды ма? Иә. Сценарийдің барысымен танысып жатсыз. Иә, енді ғана кірісіп, жаңағы ағай бәрін түсіндіріп, жаңағы ана жілік-жілігіне бөліп бәрін қалай екенін бәрін енді бастап жатырмыз. Енді бір жақсы жұмыс болады деп есептеймін. Ағайға сәттілік тілеймін. Рахмет. Керемет бір жаңа ағай айтып кетті ғой. Сол 200 біздерді айтамыз, бір соның ішінде бір екі адамды ойландырып жіберсек, сол біздің үлкен бір жетістік деп ойлаймыз. Енді оңай болмайды бұл спектакль. Жаңағы терең мағыналы. Иә, ағай айтып кетті ғой. Яғни бір таубайдың басына соншама жаңағыдай нелерді әкеліп үйіп қойғандай. Енді өзінің әйелін басқа біреуге беріп жіберу деген оңай емес қой. Бірақ енді ол ананы да түсінуге болады, бала үшін не істемейді ана.
Отқа да суға да түседі ана деген. Соның бәрін түсіну керек. Ойнап шығу керек. Иә. Мысалы, жаңа өткенде ағайда айтып отыр, пьесаны алған кезде ол әрқайсысы мысалы оқи салуға болады. Үйде де оқи салуға болады. Жазылып тұрған. Автор жазады. Оқи салуға болады. А бірақ соны енді біздердің жұмысымыз әрбір жаңағы рөлге кіріп, бөлшек. Иә, бөлшектеп оны сосын жан бітіру керек оған. Енді қазір қаңқасын ғана айтып отырмыз, сосын режиссерлердің жаңа өздерінің жұмыстары бар. Бірінші жаңа сүйек, сосын оған ет бітіру керек деп сөйтіп бітіп мүсін деп шығару керек аға. Сәттілік тілейміз. Иә, рахмет. Мына енді 25-ші жаңа маусымды тағы да басқа да қандай жаңа қойылымдармен ашпақсыздар? Тағы да бізге екі режиссер келді биыл. Жаңадан? Жаңадан, иә. Екі жас режиссер келді. Бір 10 шақты жас актерлар келді. Қазір кәдімгідей толықтап жатыр біздің театрдың ұжымы. Сол екі режиссер Аян деген режиссеріміз бір жұмысты дайындап қойды. Осы күзде Алла жазса соның премьерасы болады. Жындар ойыны деген премьера. Уже дайындап қойдық оны. Алла жазса сол жаңа премьера болады. Сосын балаларға жаңа ертегі дайындап жатыр. Қазір екінші режиссердің есімі аузыма түссе. Бұрыннан да қатысып болғаннан кейін есіңізге түспеуі де мүмкін. Иә. Жалпы қойылымы жайында айтып өтіңіз. Қандай қойылым қояйын деп жатыр? Балаларға арнап жатыр. Жаңағы екінші режиссер Бразилия байлығы деген. Енді біздің осы 25 жылда біздер ең бірінші балалардан бастаймыз, өзіміздің көрермендерімізді. Кішкентай балабақшадан бастаймыз. Өзіміздің қазір мысалы осы 25 жылда біздің өзіміздің көрермендеріміз бар тәрбиелеген. Солар келеді өзіміздің театрға. Сондықтан ең басты сол балалардан керемет спектакльдер алып, соларды үйретіп, театрға шақырып, жақсы-жақсы бір қойылымдар қойып, соларды тәрбиелейміз балаларды. Түсінікті. Оразхан Сәдуақасұлы, сізге бір ауқымды сұрақ қойғымыз келіп отыр. Бүгінгі театрлардың шығармашылық келбетіне, көркемдік бағыт-бағдарына қандай баға берер едіңіз? Жаңа анау Медет деген жігіт айтқандай, елдің бәрі форма іздеп жүр. Форма дегеніміз не жалпы көрермендер үшін түсіндіріп өтсеңіз? Қарапайым сөздермен. Форма. Әртүрлі форма болады ғой. Абстракционизм дейміз, авангардизм дейміз, кубизм дейміз, неше түрлі изм. Соның ішінде ең негізгі изм академизм еді ғой. Пикассоның өзі басқа ағымдарға барардың алдында академизмді жақсылап меңгерген суретші екен. Академизмді жақсы меңгеріп алып, соның кейін барып кубизмге, басқа измдерге барған екен. Академизмді дұрыстап меңгермей жатып, басқа измдерге бару меніңше білімсіздік. Оның теориясы болу керек. Ол теорияны жақсы білу керек. Соның кейін ғана барса дұрыс болады деп ойлаймын. Енді бұл мода болып тұр да қазір. Ол мода өтеді. Осыдан 20 жылға апаларымыздың өтіп кеткен 20 жылда апаларымыздың прическасы қандай еді, шаш үлгісі қандай еді, қазіргі шаш үлгі қандай, киген киімдері қандай еді, қазір басқа. Ертеректе 30-шы жылдары мынау иығының үстіне бірдемені қойып қоқайтып киюші еді. Апаларымыз оны біз білеміз ғой тарихтан. Қазір қайтып келіп жатыр. Айналып келе беретін дүние ғой, спираль сияқты. Сондықтан осы
Бәрбір мұны тоқтата алмайсыз. Бұл әбден шегіне жетіп өткеннен кейін барып қайтып келеді олар. Сол. Ал бүгінгі көрермендердің талғамы қандай деп ойлайсыз? Көрерменнің талғамы әрқашанда жақсы. Бірақ орысша айтқанда клипный мышление жасап жатыр да, телевизорды қарағанда бір секундтың ішінде пәленбай кадр өтіп кетеді. Көз тоқтатып үлгере алмайсыз. Мынау не деді? Ойланып та үлгере алмайсыз. Жазулар шығады, ана кадр, мына кадр шығады. Соның бәрі адамның мынау зердесін құртатын дүние ме деймін. Әсіресе жас балалардың. Бір нәрсеге тоқтап, соны түсініп барып, қабылдамаса, қабылдауға мүмкіндік бермей жатыр. Сондықтан сол анау Мұхтар Шахановтың осыдан бір 20 жыл бұрын айтқан сөзі бар еді, сол құлағымда қалып қойыпты. Батыстың таза су құбырына қосыламыз деп канализациясына қосылып кеттік деп еді. Сол жақтан келген мода, біз мода қуамыз ғой. Еліктеген керемет жақсы көреміз ғой. Еліктегенде де сол кішкене талғам болса, таңдап алса шіркін, жақсына еліктесек, жарқ-жұрқ адам көзін тоқтатып, ойын тоқтатып болмай, басқаға ауысып жатады. Сонда қайсын ұстарын білмей қаласың деп. Жақсы, рахмет. Алтын уақыттарыңызды бөліп, студиямызға келгендеріңізге көп-көп рахмет айтамыз. Орасан Садуақасұлы, қазақ көрерменінің сұранысын қанағаттандыратын туындыларыңыз арта берсін. Рахмет. Биыл мынау тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы, онымен қоса қазақ театрына, облыстық театрымызға 25 жыл толып жатыр екен. Қайрат Мамытұлы, ширек ғасырлық мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет. Мына жаңа маусымда көрермендерге ұсынар жақсы жаңалықтарыңыз көп болсын деген тілекпен хабарымызды осымен тәмамдамақпыз. Көп рахмет. Рахмет. Сіздерге де табыс тілеймін жұмыстарыңызға. Рахмет. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар, қадірлі көрермен.